Күні кеше мегаполисіміздің білім басқармасына қарасты мекемелеріне жаңа басшы тағайындау конкурсы өтті. Оған 6 кезеңнен сүрінбей өткен үміткерлер қатысты. Білімі мен біліктілігі сыналған сайыста кімнің асығы алшысынан түсті? Қаламыздың қоғам белсенділері мен білім саласы қызметкерлерінен құралған комиссия мүшелері әділ шешім шығара алды ма? Толығырақ тілші тарқатсын. Шымкентте білім басқармасына қарасты 13 мекемеге директор лауазымына конкурс жарияланды. Оған қатысуға ниет білдірген 24 үміткер құжаттарын тапсырып, 6 кезең бойынша бақ сынасты. Сыннан сүрінбей өткен 8 үміткер алқалы жиында өз біліктілігі мен қабілеттерін комиссия мүшелеріне дәлелдеуге тырысты. Әділдікке негізделген конкурсқа бірқатар қоғам белсенділері, білім саласының қызметкерлері және де бақылаушы ретінде әр мекеменің қамқоршылық кеңесінің мүшелері мен білім саласы бойынша кәсіподақ төрағалары қатысты. Алқалы жиынды ең әуелі Лаура Боранбаева бақсынады. Ол номері 3-ші Шымкент балалар үйіне директорлық лауазымына үміткер. Оның мақсаты өмірлік қиын жағдайға түскен балаларға қолдау көрсету. Қатысушы комиссия кеңесіне келмес бұрын аталмыш орталықтың жай-күйін бағамдап бақылаған. Өз кезегінде кеңес мүшелері көкейкесті сұрақтарын қойып жауап алды. Негізгі ұстанымым қоғамдық өмірге психологиялық педагогикалық тұрғыда дайындау. Тек қана білім беріп қана қоймай, қоғамға дайындау болашақта. Ол балалар 18 жасқа дейін тәрбиеленеді ғой. Сол 18 жасқа дейін өзіміздің қоғамға бейімдеу балаларды. Жан-жақты тәлім тәрбие беру. Үнемі ол балалармен әңгімелесу, жүздесу, ішкі жан дүниесіне үңілу нәтижесінде алдағы уақытта, болашақта олардың өмірінің ары қарайда дұрыс қалыптасуына жалпы со жерде ықпал ету. Сізден бар қансын дедің бұл дегенмен. Өзіңіздің көрдіңіз жағдай. Мен соны ары қарай енді жұмыстарды ашып кету үшін қандай мүмкіндіктеріңіз бар? Болашақта егер де ол жерге барып жатсам, ол мекемені орталыққа айналдыру жоспары. Орталыққа айналдырудың бір ерекшелігі әр топта қазіргі таңдағыдай сыйымдылығына қарай емес, әр топта орталық болған кезінде 7-9 бала аралығында болады. Ерекшелігі ұл балдар, қыз балдар болып, кәдімгідей бір өзіміздің отбасында тәрбиеленіп жатқандай күйге енеді. Қалаған уақытында олар бір-бірімен әңгімелесіп, бір үйдің отбасындай бір-біріне қамқорлық жасап, үлкендері кішісіне көмек беріп, сабақ дайындауда болуы мүмкін, немесе ойындар, әртүрлі ойындар ұйымдастыру жағдайлары болады. Одан бөлек жаңағы орталыққа айналдыру кезеңінде бір топта 2 тәрбиешіден болады. Ол тәрбиешілер оларға тұрақты болады, сонымен бірге үйде қандай жағдай туындайды? Олардың арнайы асханасы, тоңазғыштары дегендей, бала тек бізге асханадан қай уақытта тағам береді деп күтіп отырмайды 5 мезгіл. Өздерінің қалағандарын алып жетуге қол жетімді болады. Қалған уақытында тамақты дайындап ішеді, тәрбиешінің көмегімен, және де үй жағдайындағыдай олар ыдыс аяқты жуады. Үлкендерге көмектесіп, өздерінің бөлмелерін тазалап, ретке келтіріп отырады. Міне сонда ғана олардың жүрегінде ары қарай мейірімділік оянып, отбасының не екендігін ұғынып ары қарай біздің қоғамда өмір сүрулеріне әлдеқайда жеңілдіктер болады деген ой туындап отыр менде. Директор басшылығы барған тарапта бірінші сұрағым, мына белсенді жағымды педагогикалық ортаны қалай қалыптастырасыз, қалай құрасыз? Екінші сұрағым, мына мекеменің төлқұжатын қарап алсам, 60 жылға жуық, 60 жыл бұрын іргетасы қаланыпты. Үшінші балалар үйі. Енді 60 жыл болды. 60 жыл енді мынау мекемесінің қазір сөйлетіп қарасаңыз, құлақ алып тұр. Қисайып тұр. Осы бойынша қандай жұмыстар жасаймыз? Дәл қазіргі таңда ол жерде күрделі жөндеу жұмыстары, жаңадан ғимараттар түзіледі және күрделі жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сәуір айында басталған, алдағы уақытта қазан айында бітеді деген жоспарда тұр оның барлығы. Әрине ол өте ескі ғимараттар болған, жаңа
ол ескі ғимараттар бұзылады деді. Ол ғимараттарды бұзып, орнына басқа қосымша, қосалқы жаңа складтар деп қоймалар керек дейміз ғой, сол қоймалар салынады деді алдағы уақытта. Ал дәл қазіргі таңда өте заманауи жақсы жөнде жұмыстары жүргізіліп жатыр. Тағы қосымша бөлмелерде қосылып жатыр. Осы заманауи ол балаларға, қыз балаларға барлық жағдай жасалынып, әсіресе маған ұнағаны жаңағы асханалары да. Балдарға қазір енді қандай өздеріне қажеттілік тағамдар бар, соларға да түрлі әрекеттерді жасап, сол балалар үшін деп көп деген жаңартулар болып жатыр екен. Ал енді ол жердің әлеуметтік жағдайын мамандармен жақсартқан кезінде кез келген жерде бірінші зерделеу жұмысын жүргіземіз ғой. Танысамыз, жақынырек барлығын сөйлесіп, жеке құжаттарымен танысып, әңгімелесіп, жаңағы мамандардың, қызметкерлердің өздерімен психологиялық іс-шаралар өткізу, өзі әдіс-тәсілдер көп қой, сол түрлі әдіс-тәсілдерді. Бұл жерде тек айқайлап ұрсу емес, тек жаңағы жүрекпен жұмыс істеу керек болып тұр ғой, ең бірінші кезекте. Енді қазіргі таңда басында бұл 3 жылдық зерделеуді алған кезімде 70 бала болған екен. 70-тен 60-қа түскен, сөйтіп қазіргі таңда 43 бала болып тұр. Әрине бұл өте жақсы көрсеткіш. Туған туысқандары, жақын жаңа отбасы мүшелері әртүрлі жағдайда алып кеткен балдарды. Оның барлығын мен сөйлесіп, сұрап, сол бойынша таныстырып өттім. Әлі де болса 43 баланың өзі де көп, мүмкіндігінше жұмыс жүргізу керек алдағы уақытта. Жан жақты олар менен. Әрине, бірінші кезекте отбасы қажет екендігін түсіндіріп өту керек. Ал енді алдағы уақытта балалар үйі болмаса деген, ол өз қоғамда көтеріліп жатыр ғой. Мүлдем балалар үйін жоқта сіз қалай болады деп. Ал бірақ оның екінші жағында айтылып жатыр. Сонда көшеде тастанды балалар көбейіп кетпей ма деп. Әр жерге жаңаға темір жолға немесе автовокзалдарға болмаса адамдар көп жүретін жерлерге баланы тасап кетеді ғой деген де қауіп бар. Одан да осы балалар үйі болсын деп. Ал тағы бір жақсы енді балалар үйі деп аталғаннан гөрі балалар орталығы деп атын өзгертіп, ана балалардың да жүрегіне ауыр тимейтіндей қылып, себебі ол баланың кінәсі жоқ қой. Ол ата-анасының бір кемшілік дейміз бе, әлде қоғамда өзінің орны таба алмағаны дейміз бе, бұл жерде баланың ешқандай кінәсі жоқ. Сол үшін балаларды қолдау орталығы болып, осылай атауы өзгерсе деген осындай ойдамыз. Бұрынғы кезден белгілі тердоңғы Хамзада, ол жерде осы құрбан айт, басқа айт кезінде шектен тіс ысырапшылық болады, адамдардың әкеттерге. Енді сұрағыңыз өте орынды болып тұр. Бұл да әрине жаңағы сырттан әкелді екен деп оны бейберекет ысырап жасауға болмайды. Оның барлығын дұрыс орналастырып, алдағы уақытқа да бөліп-бөліп жоспарлаған дұрыс сияқты. Немесе кез келген жаңағыдай көмек беремін деген адамдар, мен ойлаймын, алдын ала келіп, сөйлесіп, олар өздерімен өздері бейберекет әкелетіндер де болуы мүмкін. Немесе жоспарлы түрде келіп сұрап, қандай көмек керек, осы күні осындай жасасақ екен деген ұсыныспен келетін болса, мен айтар едім, балдарға басқалайда қандай көмек, жаңа спонсорлармен қандай көмектер қажет, сол жағынан қолдау көрсетсеңіздер екен деп. Ал егер жаңа малын сойып әкеп жатса, оны арнайы орындарда сақтап, енді барлығын болмаса мүмкіндігінше соларды сақтап, балалардың молырақ
жаңа азық-түлікпен қамтылуын қамтамасыз етемін. Балалар үйіне лайықты, себебі басында қойған сұрақтарға сай сасқалақтап тұрды, себебі осындай комиссия алдында шыққан өзіміз олай емес пе? Біздің өзімізге мына жерде сөйлесіп, біздің өзімізге қобалжимыз. Алғаш бас жағында сондай болды, соны барлық сұрақтарға жауап беріп, сол мен өзім ойлаймын, біз лайық қазанып, барлық менен өткен екен, мына жерде көрсеткіштер жақсы. Менің ұсынысым балалар үйіне тағайындауға біз комиссия ұсыныс беруге лайық қазанып деп отырмын. Шеруге қорқып жүргендер, коррупция бар шығар деп ойлап жүргендер бүгінгі дауыс беруден кейін өздеріне келетін шығар. Балалар үйін басқаруға не деген керемет мұғалімдер, не деген ұстаздар да бар ғой. Бүгін комиссияның шынайы өткенін көрген адамдар ойлаймын, көбісі сөйтіп жүрді, оның алдында да комиссияға сатып алған ғой, біліп қолым ғой деп жүрген, дұрыс ойламай сөйтіп қатыспай жүрген, енді қатысатын шығар бәлкім, оларға да шанс берер. Мен өз ойым дәл осындай қарқынмен тағы жеті үміткердің ұсынысы мен талап тілегі тыңдалып комиссия мүшелері мынадай тұжырымға келді. Олар номері 29-шы мектепке Майра Мамахованы, номері 129-шы білім ұясына Нұрлан Сейітовті лайық көрді. Ал номері 3-ші Шымкент балалар үйіне Лаура Боранбаева анықтаса, кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығына Эльвира Байдерова таңдалды. Шымкент аграрлық техникалық колледжіне Марс Едікеев тағайындалды. Индира Есентай, Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.